Алаш Прайд 69 гран-при турнирінде дос Олжа Байге мағлубет өзіне. Октябрь, санасы. Бойцу 34 года, he's 34 years old. Уроженец город Тель-Авив, страна Израиль. He's from Tel-Aviv, Israel. Он является черным поясом по бразильскому джиу-джитсу. He's the owner of black belt Brazilian jiu-jitsu. Чемпион мира по нага-грэплингу. He's a world champion of нага-грэплинг. Fighter of Bellator League. Он действующий боец лиги Bellator. Тренерный клуб Кахлон Тим. Рост 173 сантиметра. Вес 70 килограмм ровно. Профессиональный рекорд 18 боев. Из них 17 побед и только одно поражение. Поприветствуем Кахлон Аарон from Israel. Израилик. Арон Кахлон бірінші таңызды құрдыда. Мен ракибы. Красный угол. Қырғызстан вакилі Бишкек шақырыда. Байсу 25 лет. Уроженец Республики Киргизстан. Город Бишкек. Он мастер спорта по ММА. Неоднократный чемпион международных и республиканских турниров по ММА. Он является призером чемпионата мира по ММА 2019 года Сингапур, а также чемпион Кубка мира 2018 года по ММА. Фрифайтинг, открытый поединок Баку. Тренеры Алын Насипов, Кубаныч Абдусалым Улу, спортивный клуб Ихлас. Рост 170 сантиметров ровно, вес 72 килограмм. Профессиональный рекорд 10 боев. Из них 8 побед и 2 поражения. Поприветствуем Адилет Кокжал Нурматов. Адилет Кокжал Нурматов. Кыргызстан вакили. Кызыкалы жайын көрамыз. Үлкен мақұры кейге бөлген. Біз Алаш Прайд турнирінің қошы күшті. Айнан Адилет Нурматовтың жайынгені күзатып көрген едік. Узы ишонген босымны хуш көрі деген спортшылардан, жайынчылардан бірі. Сопланады Кыргызстан вакили. Енді Белатырның амалдегі штройтысы. Белатыр біләсқанымды турнир екенлігіні. Менімче артықша екі күрәш мұхлистерге, бивойстаймама мұхлистерге айтып өтшінің қожаты ең. Орон Кахлонның назар тұйып мән. Барча ба барча стайор, қызықалы жәнг оқыға айланамыз. Бошланды. Қолкик. Хайкик. Чап қолион тұрафлы Мазарба. Дилет Нурматов ижросы да. Лоукик. Кахлон. Мидлкик. Килик зарбасын алдыңге қарап борды. Клинч, октагон четіде. Адилет қандай жайыны партерге өткізепті. Ама дархол шық кетшіке қарекет қылмақты Кахлон. Джу-джитсу вакилі. Исраилик жәнче. Ама Адилет. Айтып өттім көп босын хұш көрі деген спортшы. Ох, мана бұнды кіті зарбы. Вазият юзеге келді дегінші мана шы зарбаны елішке қаракет қылды ба муафақ болды. Қырғызстан вакилі. Ваян октагон четіге тақап олген қолды қозыр зарбалар елішке муафақ болмақты. Кахлон есі құлай рох фурсат қыдыр епті ұсыл қолышке. Ох, мана бұ вазият бұйық бермады. Вай, гилетина күшілі болышке муафақ бол епті қозыр рақибіні. Ойы ғытмаген құлай рох қолетке ұты болды. Кахлон. Қасанов дыққат бұлан күзеті болып етті вазиятына. Рефери. Адилет Нурметов. Чық кетті, чық кетті оқысты. Шошмастан. Мана шу вазияттан. Қарайын қандай қолыны боғыла болды. Абемалу зарба елеш имкенетігі еге болып етті. Тоқтамаса зарба елешке офа болмақты. Адилет Нурматов. Көтер болды қарайын.
Октагон четида. Узге хос холят. Джисмона нанче бахват. Васлай. Дархол трисекта коран кисмига зарбалар. Адилет Нурматов ижросида ва жанг якунига етмоқда, қадрли дўстлар. Босим, босим ва яна босим. Адилет Нурматов ижросида Қирғизистон вакили охир-оқибат ғалаба қозонияпти. Асасекин кечени экваторга яқинлашиб боряпмиз, қадрли до'стлар. Победу одерживает боец из красного угла Адилет Кокжол Нурматов, Кыргызстан. Адилет Нурматов. Эхлас. Спортивный клуб